енші беру атадан келе жатқан дәстүр. Кенже баласын қарашаңырақта қалдырып, өзге ұлдарын бөлек үй етіп шығарады. Көрші қолаңы мен ағайын туысы, еншіңе қосқанымыз деп ыдыс аяқтар береді. Жас отбасы бөлек үйге шығып, енші алғанда мінерге көлігің болсын деген ниетпен жігіттің әкесі түйе немесе жылқы берген. Кенже ұлды үйге қалдырып, үлкен үйде үлкен ұлды жаңа бөлек шығарып, енші береді деген, мына сенің еншіңе мына жылқыны беріп жатырмын, мына төліңнің басы болсын деп. Қорасынан бір қойды атап, оған ерекшелеп ен салады. Ұлы мен келіннің еншісіне қоран қойға толсын, басы көбейсін деген ырыммен ұсақ мал береді. Дастарқаныңнан ағыз үлмей, немерелеріміз тоғы жүрсін, құрт майдан тарық басын деп сауынды сыйыр береді. Еншісіз ұл, кәдесіз қыз болмайды деген сөз осы дәстүрге қатысты айтылған. Еншісіне мына сиыр қосып атырым жаным, дастарқаннан ақ кетпесін. Бала шағаң бар, рахатын көріп, үлкен үй болыңдар, ала ғой. Жоғымызды түгелдеп, ел қатарлы қосып, үй қылып отыр. Соған атама сиым бар еді, шапанымды жабайын. Балам, мына қосының басы болсын деп, көгенің малы толсын деп, мына арқанды саған сыйға тартамын. Рахмет көке. Енші алатын жастардың құрметіне арнайы мал сойылып, дастархан жайылады. Ауыл әжелері көз майын тауысып тіккен құрақ, сырмақ секілді бұйымдарын келінге ұсынады. Бөлек шыққасын балаларына қарасып, қолғабыс болсын деп, еншілес қызын қосып берген. Ұлым мен келініме, осы кішкенден кенже қызымды еншілес, әрі қолғанат болсын деп беріп отырмын. Осы өмір ұзақ болсын. Міне, қазақ осындай жолмен үй санын көбейтіп, ұрпағы өсіріп, қорасын кеңейткен. Енші алған екі жасты ешкімнен кем өмір сүрмесін деп, ағайын туыс қоңыссымен қосыла бірігіп, кем кетігін түгендеген. Аталарым, ұналарай, ел майданда сыналарай, тойларың құтты болсын, енші береген құдалым, құдаларай. Тойларың құтты болсын, енші береген құдалым, құдаларай.